Бәріне сәлем, сіздермен бірге Лаура. Мен сіздерге бүгін итальянский пиццаның жасалу жолымен бөліскім келіп отыр. Өзі жұп-жұмсақ болып шығады, балаларға да бірден ұнайды. Ең алдымен таза ыдысымызға жылы суымызды құйып алып, оның үстіне тұз бен дрожжымызды салып, жақсылап араластырамыз. Біздің суымыз жылы болса, тез ериді, және де дрожжымызды, сұйық майымызды құйып, үстіне ұнымызды салып, жұмсақ емес, қатты емес, бір келікі қамыр илеп алатын боламыз. Одан кейін қамырымызды әбден илеп алғаннан кейін жылы жерге орап ашытуға қойып қоямыз. 1-1,5 сағатта ашиды. Менікі 1 сағат тұрып ашыды. Ашығаннан кейін осындай кішкентай 2 бөлікке бөліп аламыз да тағы 5-10 минут қоямыз. Одан кейін астына ұн сеуіп жіберіп, әдемілеп домалақ қылып бір келіге етіп жайып шығатын боламыз. Жабысып жатса қайта-қайта ұн себе беріңіздер, ештеңе етпейді. Одан осылайынан жақсылап жайып алдым. Одан кейін менде осындай пештің ыдысы бар, осыған жақсылап жайып аламын бір келіге етіп. Бізде қамырымыз жұқа болған, ештеңе етпейді. Бұл пешке салғаннан кейін көтеріліп әдемі болып шығады. Одан кейін қамырымызды осылай вилкамен тесіп шығамыз. Бұл біздің ортасы көтерілмеуі үшін, және де осылай соусымызды жағып, жақсылап бір келіге етіп, одан кейін сырымызды себеміз. Осылай сырымызды сеуіп болғаннан кейін үстіне колбасамызды себеміз. Колбасамызды сеуіп болғаннан кейін үстіне оливки қоятын боламыз. Яғни бізде 4-5 ұштық кетеді. Ол бізде сәндік ретінде де қолдануға болады. Оливкидан кейін осындай жаңағы помидорымызды 4 бұрыш етіп турап қойсақ та болады. Бұл да бір ерекше дәм береді. Если помидор қоймасаңыздар, огурцы қойсаңыздар да болады. Соленый огурцы да ерекше дәм беретін болады. Одан кейін пеште 180 градуста 10-20 минутта пісіріп аламыз. Біздің пиццамыз пісіп шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.